Армысыздар, қадырлы көрермен, Жетсу арнасының эфирінде төтінше жағдайларға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Жетсу телеарнасы күніне 5 мәрте және әлемдегі жағдайға байланысты мәлімет беріп отырады. Бүгінгі эфиріміздің қонағы Алматы облысы әкімінің баспасөз хатшысы Ғалымұрат Жүкел Мырза. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Сұхбатымызды бастамас бұрын бір сюжет көріп алайық. Жақсы. Елімізде коронавирус жұқтырғандар саны Елорда мен Алматы қаласында күн санап өсіп жатыр. Соңғы ақпарат бойынша 35 адам коронавирус жұқтырған. Президент жанындағы төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі мемлекеттік комиссия Қазақстанның басқа өңірлеріне вирустың таралуына жол бермес үшін 19 наурыз түнгі 12-ден бастап 2 мегаполиске карантин жариялады. Комиссия отырысының қорытындысына сәйкес 2020 жылдың 19 наурызында сағат 00:00-ден бастап Елорда аумағында карантин енгізу туралы шешім қабылданды. Бұл дегеніміз шектеу мен бақылау шаралары қауіпсіздік мақсатында күшейтілетін болады. Мысалға, автовокзалдарда қалааралық автобустардың қозғалысына тыйым салынды. Елорда аумағына кіріп шығатын жерлерде шектеу қойылады. Қаланың сыртқы периметрін қатаң бақылауға алу және қала ішінде қатаң карантин режимін енгізу арқылы инфекцияның таралу жолын тоқтату. Негізгі шаралар: мегаполисте өзін-өзі оқшаулау және үй карантині механизмдері арқылы эпидемияға қарсы ауқымды іс-шараларды жүргізу. Сонымен бірге қалаға бірінші қажеттіліктегі тауарларды, азық-түлік өнімдерін, дәрі-дәрмектер мен медициналық өнімдерді жеке қорғану және гигиена құралдарына келу үшін жасыл дәліз жүзеге асырылады. Карантин бүгін 24:00-де енгізіледі. Содан бастап Алматы Нұрсұлтанға кіріп шығу қоғамдық көліктер қозғалысы шектеледі. Қалаларды жабу қазірден қолға алына бастады. Алматы маңына 27 жерден тосқауыл бекеті қойылады. Қала ішінде қоғамдық тәртіп қатаң бақылауға алынды. Карантиндік нысандар тәулік бойы күзетіледі. Автовокзалдарда қалааралық автобустардың қозғалысына тыйым салынды. Сонымен бірге барлық кіріп шығатын жерде коронавирусқа күдікті адамдарды немесе жұқтырғандарды анықтау үшін қосымша пункттер орнатылады. Айта кетейік, карантин талаптарын бұзған адам әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Ғалымұрат Мырза, енді сюжеттен өзіміз танысып білгендей, баршасы біледі, қазір 15 сәуірге дейін бізде елімізде төтенше жағдай жарияланғаны белгілі. Күні кеше ғана Астана, Нұрсұлтан және Алматы қалаларының карантинге жабылатынын айтты. Басшылар да мәлімдеме жасады. Енді Алматы қаласына карантин кезінде кімдер кіріп шыға алады? Нақты талаптар қалай болады? Толықтыра кетсек. Алматы қаласы бүгін сағат 12-ден бастап карантинге жабылады. Түнгі 12-ден бастап. Қалаға кіре алатындар тек қана арнайы рұқсат қағазы барлар ғана, көліктерге де тура сонда арнайы рұқсат қағазы берілетін болады. Қалаға қажетті мамандар, мысалы құзырлы органдардың дәрігерлердің, егер облыс аймағында тұратын болса, оларға берілетін болады құжаттама қағаздары. Сонымен қатар стратегиялық нысандардың жұмысын жүргізуге қажетті мамандар, олар да жаңағы рұқсат қағазымен жүретін болады. Ал қалған адамдарға енді тыйым салынған. Жаңағы 27 тосқауыл пункттері қойылады деді. Қазір қай жерге қойылатын бәрі белгіленді ме? Содан кейін шекарасы сызылды ма? Нақты 27 бекеттің орны белгіленді. Бүгін қазір сағат кешкі құрым облыс әкімі де ол жерге барып, бүкіл 27 бекеттің жұмысымен танысады. Өйткені бұл Алматы мен Алматы облысы іргелес жатқан болғандықтан бұны тек қана Алматының мәселесі деп қарастыруға болмайды. Бізде ол жұмысқа атсалысатын боламыз. Инспекцияны облыс әкімінің өзі жүргізетін болады. Жаңағы өзіңіз айтып кеткенде нақты керек мамандар рұқсатнама қағазымен өтеді, көлігіне өзіне беріледі деп жатырсыз. Мәселен, бұл енді осы Алматы қаласының маңындағы қызмет ететін, сол жерде тұратын мамандар шығар. Мәселен, мынау Талдықорған сынды қаладағы мамандар қатынап істейтін, оларға қалай болмақ? Өзге қалалардан. Қазір көп кеше ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев үндеу жариялаған болатын. Сол үндеуде нақты дистанционный работа, қашықтан жұмыс істеу мәселесі көтерілді. Біздің облыс әкімдігінің өзі қазір осы үндеу аясында қашықтан жұмыс істеу тәртібіне көшті. Әкімдіктің жұмысын тоқтатпай жүргізетін қажетті деген мамандар ғана әкімдікте жұмыс істейді. Ғимаратта қалғандары қашықтан, яғни үйде жұмыс істейді. Үйде жұмыс істеу дегеніміз ол отпуск емес, нақты мамандарға айтылған. Олар, яғни, өз жұмыстарын үйде де отырып жасай беруге болады. Қазір цифрализация заманы,
кез келген дүниені интернет арқылы жасауға болатын баршаға айқын. Осы жаңағы қашықтықтан жаңағы қызмет етіп отыратындар президент пәрменін орындауға жеке компаниялар қаншалықты ынталы болып отыр? Негізі қазір көптеген мекемелер ел бойынша мына беспрерывный производстводан бөлек мысалы жаңағы кейбір мекемелер ақырындап жұмыстарын уақытша тоқтатып жатыр. Бұл деген қажеттіктен туындайтын нәрсе. Екіншіден жаңағы бұл міндетке қатысты барлығы саналы түрде қабылдайды. Сондықтан мен ойлаймын, бұл мәселені оңай шешуге болады деп. Ал енді мынау Алматы қаласы мен іргелес Қапшағай қаласы, Іле ауданы, Талғар ауданының қауіпсіздік шаралары үшін қандай шаралар жасалынып жатыр? Енді қазір 27 бекет деген адамдар кіріп шығармайды. Ол негізінен жаңағы инфекцияны оқшаулауға арналған. Облыс аймағында ресми жариялаймын, ешқандай бір ауру тіркелген жоқ. Сондықтан қалалық біздің шаһарлар, жаңағы іргелес жатқан аудандар күнделік тіршілігін көре беретін болды, бірақ төтенше жағдай режимінде белгіленген тәртіпке орай. Жақсы, ал енді бұл заңды бұзғандарға қандай жаза қолданылады? Бүгін еліміздің бас прокуроры осы жайлы түсініктеме кеңінен беріп кетті. Бұл мәліметтердің барлығы ресми ақпарат көздерінен жарияланған. Бұл бойынша әкімшілік жауапкершілік Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексінде белгіленген тәртіпке орай жазала қарастырылған. Қылмыстық істе қозғалуы мүмкін ғой? Әлбетте. Егер адам арнайы ауруды тарататын болса, карантиндік режимді бұзатын болса, оларға қылмыстық кодексте белгіленген жауапкершілік бар. Дәл осы індет тараған мемлекеттерде әсіресе көбіне осы індеттің таралуы емес, ол індет таралды деген жалған ақпараттардың көптеп таралуы елді дүрліктіруге әкеліп жатыр. Бұл тек қана жаңағы мынау жазаның бәрі сол жаңағы мемлекет талабына қойып отырған заңына бағынбағандарға қатысты болған. Енді мынау ресми емес жалған ақпараттарды таратқандарға қандай шаралар қолданылады? Өкінішке орай облыс аумағында да осындай жалған ақпарат тарату деректері де тіркелді. Мәселен, күні кеше ғана Текелі қаласында мектеп директорының өзі осындай жаңағы олқылыққа орын берді. Яғни WhatsApp группасында жалған мәлімет таратты. Тіркеліпті, адам бар екен деп нақты айтып жатырды, енді өзі білетіндей. Ол кісіні біз анықтадық, таптық. Ол кісіге қазір 274-ші бап бойынша іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Ол кісі енді кешірім сұрап жатыр, бірақ дегенмен лауазымды тұлға болғандықтан және артынан қаншама адам білді, бір директор, сондықтан ол кісіге деген көзқарас мүлде бөлек болады. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде қызмет етіп жатырмыз, сондықтан қандай да бір сауалыңыз болса, міндетті түрде қойыңыз. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. Енді мынау облысымыздағы, облыс аумағындағы туристік демалыс аймақтарына қатысты айта кетейікші. Қауіпсіздік шарасына. Туристік аймақтарға келетін болсақ, Алматы облысының әкімі Амандық Баталов нақты тапсырма берді. Алматы өңіріміздегі барлық туристік нысандар жұмысын тоқтатты. Айта кетелік, біздің облысымызда ұлттық парктер бар. Олар енді республикаға қараса да, дегенмен облыс әкімінің жаңағы бастамасымен бұл мәселе қолдау тапты. Қазір ол жерлерде бекет орнатылды, яғни ешкім кіріп шықпайды. Осы жерден сөзіңізді бөле тұрайын, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сауалын тыңдап алайық. Армысыз көрермен, сіз байланыстасыз. Алматы облысы Жамбыл ауданында тұрамыз. Менің Бановый жаңағы областной больницаға Алматыда қаласындағы химиотерапияға жату керек еді ертең. Диспансерге. Онкологический диспансерге. Соған бізді кіргізе ма? Мен сопровождениемен апаруым керек биылымды. Бұл қалай болады? Баламыз апару керек. Өзі за рулем жүре алмайды. Онкология больной, онкологический больной. Бұл мәселені жеке қарастыруға болады. Ешқандай қиыны жоқ бұл жерде. Егер бізде де Алматыда да облыстық диспансер бар ғой, неде, Талдықорған қаласында. Мүмкін болса сол жерге өшіреміз, болмаса жеке қарастырамыз. Айта кетерлік, егер мүмкін болса менің телефонымды жазбаңыз, бұл мәселен біз жеке қарастыратын боламыз. Менің телефоным 8778-808-0406. Қайталап айтам, 8778-808-0406.
жақсы, жаңаға туристик неге қатысты жалғастыра берсе, қауіпсіз шаралар ма? Қауіпсіз шаралар. Бүгін кешке таман маған, кеше түнде маған хабарласты, мына Көлсайда әлі туристер жүр екен деген мәселе көтерді. Жалпы бұйрық бойынша ол жабылған. Бүгін таңертең аудан әкімі өзі барып тексеріп, нысанның толық жабылғандығын анықтап айтты. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар сияқты. Байланысқа алсақ. Қайырлы күн. Көрермен, сіз байланыстасыз. Алло, саламатсыз. Біз сізді тыңдап отырмыз. Сұрағыңыз болса, қоя беріңіз. Мен ертең біз жұмысқа барумызға, автобусымыз бар қолымызда. Автобус тоқтаса, біз қалай кетеміз? Тұрады. Қай қаладан хабарласып тұрсыз? Біз мына Алматының қасында Алатау поселкесінен. Біз қалаға қараймыз. Бірақ біз ерте айтып автобус тоқтаса қайтып жүреміз. Жақсы, рахмет сауалыңызға. Негізі кіріп шығу рұқсаттама қағаздар бойынша сұрақ негізі түсініксіз болды. Алматыға баруымыз керек дегенде айта кетерлік, бізде облыста мысалы азық түлік қоры жеткілікті, дәрі-дәрмектер жеткілікті, нысандар белгілеген тәртіп бойынша жұмыс істейді. Бұл кісі қандай жұмысқа баратынын айтып отыр, не мәселе бойынша? Негізі сол жерде қызмет ететін көрінеді, қолында рұқсат қағазы бар. Қоғамдық көлік тоқтап жатса, біз қалай жетеміз дейді. Бекетке дейін тасымал болады. Тасымал болады. Иә, бекетте уже барлығын тексереді. Жаңағы үй одан кейін өткізбесе онда не деді. Бірақ айта кету керек, не үшін мысалы 19-ына белгіледі. Өйткені бүгін осы мәселелердің барлығы қарастырылады. Өйткені қаншама халық жаңа көлікпен ғана айтқан кезде облыс аумағынан қалаға күніне 250 мың көлік кіреді. Сондықтан бұл мәселелердің барлығы бүгін анықталып, нақты шешім қабылданатын болады. Тағы бір хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық. Көрермен, сіз байланыстасыз. Мен балаларымның часыны жұмыс істеуші трактор камаздары бар еді. Алматыға барып істеу керек еді. Соған кіре ала ма, кіре алмай ма, соны білейін деп едім. Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Талғардан. Талғар ауданы. Нақты сұрағыңызды сұрасам болады ма? Трактормен олар Алматы қаласында не істейді нақты? Ана бір стройкілерге барып істейді, камаздарымен істейді, соларға барушы еді. Жекеменшік қой бұлардың жұмыстары. Құрылыс жұмыстары. Құрылыс жұмыстары. Солар кіре алмай қала ма деп білейін деген ғой балам. Рахмет сауалыңызға. Жалпы осы кезде айта кететін жағдай, мына жаңағы қажеттілікке қарай кіргізіледі деді ғой. Жалпы карантин бойынша сұрақтар болатын болса көрермендерде, арнайы жедел жері, горячая линия ашылған, телефонын оқып кетейін, 254-40-07. Қайталап айтам, Алматы қаласының коды 254-40-07. Осы нөмір бойынша жаңағы көкеде тұрған сұрақтарды қойға болады. Жауап ала алады, яғни. Иә, бұл жедел жері, яғни многоканальный телефонный связь. Сондықтан сұрақтар бойынша осы нөмірге хабарлассаңыз болады. Үшінші ретте қайталап өтуге болатын шығар, 254-40-07. Алматы қаласының коды. Қалмұрат мырза, енді мынау көптің көкейінде жүрген сауалдың бірі деп ойлаймын. Қазір енді алдыда исі мұсылманның қасиетті ай Рамазан ораза басталғалы жатыр, келе жатыр. Соған орай барлық халық оразаның алдында өздерінің асын беріп, той томалағын өткізіп алады. Осы той өткізуге қатысты қандай тыйым салынды ма? Сосын ойын сауық орталықтарының барлығы жабылды ма негізі? Облыс бойынша ойын сауық орталықтарының жұмысын тоқтату мәселесі көтерілген болатын. Ол қазір әр әкімдік бойынша тексерілуде. Күні кеше ғана Талдықорған қаласында тексеру жүргізіп келдік. Мына бізде енді ірі екі сауда орны бар ғой. Бірі жұмысын мүлдем тоқтатты, екіншісі жаңағы неде Сити Плюс тек қана мына Магнум супермаркеті ғана істейді, дәріхана істейді, қалғанының барлығы жабылды. Тойларға қатысты? Тойларға қатысты. Тойларға да бас санитарлық дәрігердің бұйрығына сәйкес оларға да тыйым салынды. Бұл мәселеде ақша қуып жаңағы табыс табам деген кәсіпкерлерге ескертіп айтамыз тағы да. Бұл бойынша әкімшілік жауапкершілік қарастырылған, сондықтан бұдан бас тартқан жөн. Жауабыңызға рахмет. Бізде енді азғантай ғана уақыт қалғанын ескерте кетейін, біз тікелей эфирдеміз. Енді соңғы сұрақ болсын, азық түлік пен тауар бағасын облыстық әкімдік қалай қадағалап, қалай тексеру жүргізіп, алыпсатарлармен қалай күресіп жатырсыздар? Әр бізде Алматы облысы жанында жедел әрекет ету штабы құрылды. Штабты тікелей облыс әкімі басқарады. Біз осы жиын барысында талқылағанбыз бұл мәселені. Облыста азық түлік қоры жеткілікті.
на спекуляциямен күрес бойынша біз тағда қосымша облыстық бюджеттен 500 миллион теңге бөліп жатырмыз. Сонымен қатар шағын және орта бизнесті қолдау үшін тура осы мөлшерде даму арқылы жетісу өңірлік бағдарламасын жүргізуге қаржы бөліп жатырмыз. Азық-түлік қоры бізде жеткілікті деңгейде, одан ешқандай қауіп жоқ. Ал мына бағаны негізсіз күрескен мәселелер бойынша бізде қазір рейдтер жүргізіп жатырмыз. Ол тек қана азық-түлікке байланысты емес, дәр-дәрмектерге байланысты рейдтік шаралар күн ара жүргізіп келеді. Анықталған жағдайда Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес олар жауапкершілікке тартылатын болады. Және ол жерде айыппұлдың көлемі өте жоғары. Төтенше жағдайда халық нені ескергені жөн, сонымен түйіндесек. Негізі біз қауіпсіздік шарасын облыс аумағында ерте бастан бастадық. Осыдан екі айдан астам уақыт бұрын біз облыс әкімінің тапсырмасымен бүкіл мына Алматы облысындағы 6 шекара бекетінің жұмысын барып көрдік. Бізге енді бізді алаңдатқан мәселе бұл қорғасыздың жұмысы болатын. Өйткені күнделікті облыс аумағынан жалпы 3,5 мың қазақстандық сол қорғас шекара ынтымақтастық аймағында жүрген. Біз оның барлығына жұмысына тыйым салдық. 15-ші наурыз күні Қытай Халық Республикасы өз жағын ашып жұмысын бастаймыз деген кезде бізде қауіпсіздік шаралары жалғасады деп біз өз жұмысымызды әлі тоқтатқан күйі керісінше барып ана есікті жауып бекітіп қойдық. Бірақ МЦПС Харгос қазір модернизация жүргізуде. Өздеріңіз білесіздер, ол жақта кішкене қолайсыздықтар болатын. Бұрындары бұл біздің құзырымызға қарамайтын. Қазір енді облыс балансына өткендіктен біз ол жақта уақытты бекер өткізбей жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бүгін алтын уақытыңызды бөліп студиямызға келіп сұхбат бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Қадірлі көрермен, қолда бар әзірше ақпарат осы. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.